Тез дайындалатын бюджетный торт жасаймыз. Бізге қажет болады жұмыртқаның сарысы, шекер, барлығын жақсылап миксермен араластырып аламыз. Енді су құямыз, қайтадан араластырасыздар. Жұмыртқаның ағын бөлек ыдысқа құйып, тұз салып миксермен араластырып аламыз. Енді жаймен шекерді салып миксерлеп аламыз. Жаңағы дайындаған қоспаны үстінен құйып, тағы да миксерлейміз. Ұнды және какаоны илектен өткізіп саламыз, және разрыхитель қажет болады. Грамм мөлшерінің барлығын описанияға жазып қалдырамын. Енді барлық қоспаны жақсылап араластырып аламыз. Шоколадты сұйық қоспа дайын болды. Асты жабысып қалмау үшін пергамент қағазын пайдаланамыз. Сұйық қоспаны салып, 180 градуста 30-40 минуттай пісіріп аламыз. Торттың қамыры дайын болды. Енді оны бөліктерге бөліп аламыз. Крем жасайтын боламыз. 2 жұмыртқа, шекер, 150 мг сгущенка қажет болады, ванилин, 3 ас қасық ұн саламыз. Енді барлық қоспаны жақсылап араластырып аламыз. Қою масса болды. Енді 1 стакан сүтті құйып, қайтадан араластырамыз. Кремді баяу отта қайнатамыз. Араластырып тұрыңыздар, әйтпесе арасы жабысып қалуы мүмкін. 250 грамм сары майды миксермен араластырып аламыз. Үстіне жаңағы піскен кремді саламыз. Қайтадан миксерлейміз. Бізде мінекей крем дайын болды. Торттың қамырын формаға саламыз. Бетіне жылы сүтті құйып шығамыз. Және кремді салатын боламыз. Кремді тегістеп жағып аламыз. Торттың қамырын екіншісіне де дәл солай сүтті бетіне жағып, үстіне қоямыз. Торттың бетін пакетпен орап, 1 күнге тоңазытқышқа қоясыздар. Ішіндегі кремі тортқа сіңіп қатуы қажет. Тортқа глазур жасайтын боламыз. Сары май және шекер, 15% қаймақ және какао қажет болады. Жай отта барлық қоспаны араластырып алатын боламыз. Бізде осындай шоколадты әдемі глазур дайын болады. Дайын болған торттың үстіне глазурды жағып шығамыз. Жан-жағына әдемілеп тегістеп жағып шығыңыздар. Торттың бетіне шоколад жағып болғаннан кейін 20 минуттай тоңазытқышта ұстаңыздар. Бюджетті әрі тез дайындалатын торт дайын болды. Міндетті түрде жасап көріңіздер, дәмі өте керемет болады. Сіздермен бірге болған супер келін Диана.